Ақмола облысы Щучинск қаласындағы кадет корпусында 17 жастағы кадетті бопсалап, пара алған үшін капитан шені еленген Асылхан Мәжітов қамауға алынып, жақында сот үкімі шықты. Алайда жас сарбаздың құқын қорғаймын деп, Мәжітовтен жәбір көрдім деген қорғаушы айыпталушыға тым жеңіл жаза тағайындалды деп сот үкімімен келіспей отыр. Бурабай ауданындағы кадет корпусына оқуға қабылданған Бауыржан Асқат есімді 17 жастағы азаматтың денсаулығы сыр беріп, бойынан С гепатит анықталады. Кеселді бетіне басқан медициналық қызмет және лазерет басшысы капитан Асылхан Мәжітов, оқудан шықсаң сенің оқуың үшін төленген 3 миллион теңге көлемінде мемлекет шығынын өтеуге міндеттісің. Ал егер комиссияның медициналық анықтамасымен шығарылсаң, бұл міндеттен құтыласың деген дейді қорғаушы. Енді оған егер де әскер қатарында жүріп гепатит С вирусын тапса, ол сол әскер жүріп тапты. Оған пенсия жәрдемақы төлеу керек өкімет. Өтемақы жайлы ойламаған капитан Мәжітов кадеттен медициналық анықтама жазып беру үшін 2000 ақш долларын сұрап бопсалаған. Бұл іске араласқан қорғаушыға да қоқан лоқы көрсетіп, осы қаражатты талап еткен. Аталған дерекке байланысты қорғаушы Кәрібай Құсайынов арнайы органға хабарласып, Мәжітов наурыз айында пара беру кезінде қолға түседі. Таяуда осы іске байланысты Астанада Ақмола әскери сотының үкімі шықты. Мәжітовке 3 жылға бас бостандығынан айыру жөнінде жаза тағайындалды. Мүлкі тәркіленеді және бұл лауазымнан өмір бақи шектетіледі. Сыбайлас жемқорлыққа ондай жаза аз деп есептеймін. Неге десеңіз, ертең 1 жылдасын бостандыққа шығады. Соңғы өткен сот отырысында науқастанып үйіне қайтқан павлодарлық Бауыржан Асқат та оның құқын қорғаймын деп жүріп жәбір көрдім деген Кәрібай Құсайынов та жәбірленуші ретінде танылмады. Кәрібай Құсайынов ең болмағанда отанға қызмет етемін деп денсаулығынан айырылған Бауыржанға өтемақы төлеуді заң орындары ескеру керек. Олай етпеген жағдайда 3 жыл мерзім айыпталушы үшін тым жеңіл жаза дейді. Мақсат Толықбай, Виктор Полянный, 31-ші арна, Ақмола облысынан.